Қала мектептерінде 4 мыңға жуық ұстаз бар. Шаһар басшысының шақыруымен бүгінгі мерекелік шараға солардың 300-ден астамы жиналған. Олардың қатарында өскелең ұрпаққа тәрбие беруде өз үлестерін қосып келе жатқан педагогика саласының ардагерлері, білім тәрбие беру ұйымдарының басшылары бар. Қала әкімі алдымен ұлағатты ұстаздарды төл мерекелермен құттықтады. Ұстаздарға қауымы әр уақытта да қоғамда ерекше орын алады. Шәкірттеріне білім нәрсесін ұлағатты. Атаған ежелгі рухта бағдар көрсетуде еңбектерінің зор. Сондықтан да білім мен мәдениеттің жаршысы болған сіздерге еліміздің болашағы өздері ұрпақтың тәрбиесін сіздерге тапсырғым келеді. Одан әрі мерекеге шақырылған барлық педагогтарға күзгі гүл шоқтары ұсынылды. Сондай-ақ елеулі еңбегімен көзге түскен 20 ұстаз қала әкімінің ақшалай сыйлығымен алғыс хаттарына ие болды. Ақтөбе қаласы ұстаздарын, жалпы ұстаздарды бүгінгі үлкен мерекесімен құттықтағымыз келеді. Себебі бүгін жылдағыдай емес, дәстүрлі емес түрде бүгін осы Атамекен ресторанында қала ұстаздарын құттықтап жатырмыз. Еңбектеріне творчестволық табыс тілейміз. Жалпы қала бойынша бізде 4 мыңнан астам ұстаз бар. Сол 4 мыңнан астам ұстаздың мыңға жуығы жоғары санатты мұғалімдер. Біздерде мұғалімдеріміз республикалық, облыстық үлкен байқаулардың жеңімпаздары. Мерекенің көрігін одан әрі қала өнерпаздары қыздырды. Мұғалімдер мейрамына арнап ұйымдастырылған түрлі ойындар мен байқаулар салтанаттың сәнін аша түсті. Ұстаз болған ұлағатты есім, себебі ұстаз болудың бұл өте жоғары дәрежеде өзіміздің шәкірттеріміздің жемістерінен өзіміздің еңбектерімізді көре білеміз. Сол себепті бүгінгі қалалық білім бөлімінің қалалық әкімшіліктің өткізіп жатқан іс-шарасын біз ұстаздар қауымының еңбегінің өте жоғары дәрежеде бағалағанына біз ризамыз. Сол себепті бүкіл ұстаздар қауымын бүгін үлкен мерекемен құттықтап, дендеріне саулық, отбасыларына байлық, шәкірттерінің жемістерін көре берулеріне тілектеспін. Қуанышбек Серікжан, Алексей Уразов, Тәулік.